Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок русского языка и литературы. И сегодняшняя тема урока – проба пера. Урок 40. Сәлеметсіңдер ме? Ушылар, орыстың сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы алғашқы әдеби шығарма. 40-шы сабақ. Цель урока – ты научишься писать предложения по теме, выразительно читать тексты, понимать основные идеи текстов. Сен тақырып бойынша сөйлемдер жазуды, мәтіндерді мәнерлеп оқуды, мәтіндердің негізгі идеяларын түсінуді үйренесің. Упражнение номер 1. Прочитай вслух выразительно. Бірінші жаттығу мәнерлеп дауыстап оқы. Белая береза под моим окном принакрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежную каймой распустились кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне, а заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Сергей Есенин. Бұл өлеңде не туралы айтылған, балалар? Ақ қайың менің тереземнің тереземнің артында қар жамылып күміс секілді. Ұлпа бұтақтары қармен көмкерілген, шашақтары салбырап ақ шашаққа айналды. Қайың ағаш тұр ұйқы тыныштығында, қар ұшқындары алтын түспен қылаулайды, ал таң шапағы айнала шулып, бұтақтарды жаңадан күміспен қаптайды. Сергей Есенин. Какими словами поэт описывает красоту зимней березы? Белая, пушистая береза, ақ қайың, аппақ үлпілдек. Замени предложение «и горят снежинки в золотом огне» одним словом. Переливаются, блестят, искрятся. Обосной. Қар ұшқындары алтын түспен қылаулайды сөйлемін бір сөзбен алмастыр. Құлпырады, жалтырайды, жылт-жылт етеді. Әрине, «и горят снежинки в золотом огне» блестят. Қар ұшқындары алтын түсте қылаулайды, түспен қылаулайды, жылт-жылт етеді. Этот текст описание или повествование выучи наизусть. Бұл мәтін сипаттау мәтіні, әлде баяндау мәтіні жаттап ал. Бұл мәтін сипаттау мәтіні. Этот текст описание. Дальше. Подбери слова, признаки к словосочетанию в сонной тишине. Спокойный, шумный, ленивый, вялый, радостный, неподвижный. Ұйқы тыныштығында сөз тіркесіне нышан сөздерді таңда. Сабырлы, шулы, еріншек, солғын, көңілді, сылбыр. В сонной тишине спокойный, неподвижный. Как ты понимаешь смысл фразы «принакрылась снегом»? Выбери правильный вариант. А. Полностью накрылась снегом, слегка накрылась снегом. Сен қар жамылды сөз тіркесінің мағынасын қалай түсінесің? Дұрыс нұсқасын таңда. Толығымен қар басты немесе сәл ғана қар басты. Конечно же, принакрылась снегом, слегка накрылась снегом. Упражнение номер 2. Найди. Тап. Выпиши стихотворение словосочетания, слово признак, слово предмет. Сын есімменен, зат есімін білдіріп тұрған өлеңнен теріп жазамыз. Какая береза? Белая береза. Қандай қайың? Ақ қайың. На каких ветках? На пушистых ветках. Үлпілдек бұтақтарында. Снежной каймой. В какой тишине? Снежной каймой. В каком огне? В золотом огне. Каким серебром? Новым серебром. Упражнение номер 3. Определи. Анықта. Үшінші жаттығу. Как можно объяснить значение слов кайма, бахрома?
көмкерме шашақ сөздердің мәнін қалай түсіндіруге болады? Первый способ – перевести эти слова на родной язык. Бірінші әдіс осы сөздерді ана тіліне аудару. Второй способ – прочитать значение в толковом словаре. Екінші әдісі мағынасын түсіндірме сөздіктен оқу. Какой способ ты выбираешь, почему, что дает второй способ? Сен қай әдісті таңдайсың, неліктен екінші әдіс не береді? Выберу я второй способ, объясняет значение слов. Мен екінші тәсілді таңдаймын, бұл сөздің мағынасын түсіндіреді. Кайма – это полоса по краю ткани или изделия, выделенное цветом или узором. Бахрома – это тесьма с одной стороны нитями. Упражнение номер 4. Напиши рассказ. Представь, что ты начинающий писатель. Сен өзіңді бастаушы, жазушы ретінде елестетіп көр. Используй разные слова, словосочетания, простые и сложные предложения. Әртүрлі сөздерді, сөз тіркесін, жай және күрделі сөйлемдерді пайдалан. Однажды зимой мы с ребятами сделали снеговика из огородного чучела. Так, через какое-то время снеговик начал таять, а в феврале он растаял наполовину. В марте снеговик растаял до конца, и вместе него снова стоит огородное чучело. Вот так мы делаем снеговика. Упражнение номер 5. Переведи на русский язык. Қыс – зима, қыста – зимою, қар – снег, қарда – на снегу, шаңғы – лыжи, шаңғыда – на лыжах, шана – сани, шанада – на санках. Упражнение номер 6. Восстанови порядок. Ретін қалпына келтіріп жаз. Напиши предложение в таком порядке, что получился рассказ. Сөйлемдерді әңгіме құралатындай ретімен жаз. Наступила зима. Дети рады. Қыс келді. Балалар қуанышты. Ануар надел лыжи. Ануар шаңғы киді. Игорь взял санки. Игорь шанасын алды. Они идут на горку. Олар төбешікке барады. Там весело. Ол жерде өте көңілді. Ребята, урок окончен. До свидания. До следующего урока. Балалар, сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.